Саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба, Әйгерім? Иә, отырыңыз. Сіз қайда жүрсіз? Мұғалімдер тарапынан үстіңізден шағым түсіп жатыр, онлайн сабаққа қатыспай жүр екенсіз. Иә, апай, мен біраз болды сабақтарға қатыспадым. Оның өзінің белгілі бір себептері бар. Отбасымда бір жағдайлармен сабаққа қатыса алмадым, және бізде интернет желісі өте нашар, сеть ұстамайды үйде. Сол себепті сабақтарға қатыса алмадым. Апай, сізге мен өтінішпен келіп тұрмын. Қандай өтініш? Сіз, апай, сізге сенемін. Енді қазіргі мына заманда шешілмейтін мәселе жоқ қой. Өзіңіз Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі, Айнақұлова Айжан, сіздің бұл әрекетіңіз сыбайлас жемқорлыққа қарсы, сіз қылмыскер болып табыласыз. Біз, Кентау гуманитарлық техникалық колледжінің студенттері, баршаңызды адал болуға шақырамыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз. Біз біргеміз.